Укради Брейнрот ойнап отырсам, Сэмми мені жеке приватный серверіне шақырды. Сэмми маған не дайындап қойғанын мүлде түсініп отқан жоқпын, бірақ сонда да кіріп көрейік. Ал, достар, мен кірдім мына жақта. Вау! Мынау не? Алғашқы базаны мына кран көтеріп тұр, ал базаның орнында құмдар жатыр. Яғни мына жерде бір құрылыс жұмыстары жүріп жатқан сияқты. Ал екінші база бізде толықтай коробкадан жасалған және оны ашу үшін бізге 1 миллион доллар керек. Үшінші және төртінші базаны көргілеріңіз келсе, онда видеоны соңына дейін көріңіздер. Достар, мына жерде Сэмми тұр, не істеп тұрғанын бірге барып сұрайық. Сэмми, Ау, ау, Миллер. сен не істеп тұрсың, Сэмми, мына жерде? Мен бұл жерде өзім заттарымды, базаларымды сатып тұрғаным. Енді сатушы алу керек еді осы жұмысқа, бар ғой. А, да? Сэмми? Артыңда тұрған мына төрт базаны сен ашатын болсаң, Аха. мен саған құпия аралға жолдама берем. Вау, достар, көрейік. Сэмми, жарайды, төрт базаны ашатын бола, бірақ оларды ашу үшін маған қаражат керек және мен мына сенің дүкеніңнен алуым керек қой, иә? Ой, мына Иә. сенің дүкенің ба? Мәссаған, достар, мынаны қараңыздар. Кішігірім, а, мынау базаларды сатып алатын дүкен ба? Мә, мен білмеппін ғой, түсінбей тұрмын манадан бері. Не дүкен, не дүкен, Сэмми не істеп тұр десем, мына қараңыздаршы, достар. Кішігірім базалар қойып қойған, Сэмми өзінің ойыншықтарын қойып қойған. Мына базалар кіп кішкентай екен, иә, қызық екен. Мынау, мынау, мынау да кішкентай база сатылатын. Мәссаған, Сэмми, қылшың түсіп қалыпты, Сэмми. А, иә, ол жаққа енді артында іліп қойғаным ғой сол. Сол қылшыңды көтеріп қой, қылшың жерде жатпасын. Так, достар, енді так, дүкенге тұрасыз ба? Мен көрейін, ішінде не бар екен. Мен дүкенге тұруым үшін мына алдында тұрған мына қызыл батырманы басуың керек. А, жақсы, қазір басайын. Бастым. О, Сэмми келді, достар. А, Сэмми, дүкеніңізде не бар? Так, мәссаған, достар, мына қараңыздар. База бір дейді. Құрылыс әлі бітпеген дейді. Ол 1000 доллар тұрады екен. Одан кейін база екі, қораптардан жасалған база, бірақ дейді, яғни ішінде күшті нәрсе болу керек, достар. База үш, сырты онша емес болғанымен, іші күшті дейді. Төртінші база ағаштан жасалған алғашқы база дейді, достар. Мәссаған, Укради Брейнроттағы алғашқы базаларды мен көрейін деп жатырмын. Сондықтан, құрметті досым, егер сен де мына үшінші және төртінші базаны көргің келсе, онда дәл қазір арнаға жазыл және тез тез лайк басып жібер. Осы видео 10 мың лайк жинайтын болса, онда Сэммидің құпия мына аралына баратын боламыз. Достар, мына аралға саған жолдама беремін деді ғой, төрт базаны ашсаң. Сондықтан, достар, 3 секундтың ішінде тез тез лайк басып жіберіңіздер. Бір, екі, үш. Лайк бастыңыздар ма? Біздер жалғастырамыз. Сэмми, жұмыстасым бар, шақырамын ау деймін, иә, өзіме қиын болатын сияқты. Иә, шақырсаң болады. Тимур! Жотам, Миллер, баратырмын, баратырмын, баратырмын. Қайда? О, достар, ха, Тимур, қалайсың? Ой, жақсы, жақсы, өзің қалайсың, Ей, Миллер? Чё там, жақсы. не отыр? Мыналарды көрдің ба, мынау не екенін? Ё-моё, зор ғой мынау база. Ей, мынау кран сен жетеді тұр? Кран, білмеймін, мына кран, достар, мен түсінгенім бойынша, мына жерде құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Сол құрылыс жұмыстарынан мына кран базаны ала тұрған ғой әзірге жоғарыға қарай. О, мына паркурмен барады екенсің, достар. Мә, сағаннан ашылмайды, иә, басып көрейінші. Ой, достар, ашылмайды екен. Онда біздер қазір алғашқы 1000 долларын жасауымыз керек. Тимур, кеттік, алғашқы 1000 долларды жасайық та. Оны жасау үшін алдымен маған мына Нубини Пицца Нинидің төртеуі керек па? Оп, төртеуі керек ау деймін, по-моему, да? Төртеуін алып алсайшы. Қазір төртеуін алайын. Так, достар, алғашқы біріншісін алдым. Тез тез 1000 долларға жетіп алайық. Бірақ, достар, мына Міне, екеуі шықты. Иә, алдым, алдым. Достар, Сэммиге сене беруге болмайды. Неге? Себебі алдыңғы жолда аукционнан пранк жасап, естеріңізде ма, базалардың ішінде ең қымбат базалардың ішінде еш нәрсе шықпаған. Сондықтан, достар, Сэммиге де сене беруге болмайды. Дәл қазіргі сәтте мен үш Нубини Пиццаниниді алдым және төртіншісін алайын да, тез тез ақшамызды көбейтіп алайық, достар. 1000 долларға жеткізейік. О, біздер 1000 долларға жетіп қалдық па мынаумен? Оп, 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 достар, 792 доллар, 819 доллар. Алғашқы базамызды қазір сатып алатын сияқтымыз, достар. Міне, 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 954 және 1000 доллар. Сэмми! Ау. Мен алғашқы базамды сатып алуға келдім. Маған бересің бе базаны? А? Иә, сатып алсаң, берем ғой. Так, достар, міне, мына базаларды көріп тұрсыздар. Сіз дәл қазір комментарийге жазып кетіңіздер. Қай базаның ішінде ең күшті нәрсе бар деп ойлайсыздар? Бағасына қарамаңыздар, себебі Сэмми Әдеттегідей бізге пранк жасауы мүмкін. Ал мен дәл қазір бізге берген мүмкіндік ол база бірді қолданатын боламын. База бірді қолданамыз ба? Кеттік па, Тимур? Давай, давай, кет, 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 смело қолдан. Ох, сатып алдым, менде Меніңше бар 26 доллар қалды. Тимур, не болды, сеніңше не бар? Негізі бар ғой, Аха. меніңше бар ғой, анау ардан болғаннан кейін қымбат бірдеңе түсетін сияқты ше. Өйткені Сэммиден бәрін күтуге болады. Бәрін күтуге болады, иә. Мен келсем, Тимур, сенімен толықтай келсем. Сэмми артымыздан, Тимур жайлап келатыр, иә. Сэмми бірден бүлдірейін деп жүр осы жерде. Так, достар, мен қарамаймын, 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 ішінде не бар екен. Вау, мынау не? Мифический лаки. Ойбай, мыналардың арқасында, достар, біздер ойланбастан 1 миллион долларға емін еркін жететін сияқтымыз. Тез тез ашып, ашып тастайықшы осы жерде тұрып. Ішінде не шығады екен? Өтініш, мифическийлердің ішінен ең мықты брейнроттар шықшы. 750 мың береді. Ойбай, мынау 1 миллионға жете аламыз ба? Жете алатын сияқтымыз, достар. Бірақ бірден айтайын, бұлардың ақшаларын біз қолдана бере алмаймыз қазір. Опа, бір, опа, достар, жақсы, жақсы брейнроттар, қараңыздаршы, мына бізде Тема, тема, тема. Каротини Брайнини шықты. Яғни бізде дәл қазіргі қаражат 2,72 миллион жиналды. Сэмми, Ема. Әй, мен емін еркін барып аламын ғой қазір екінші базаны, Сэмми. Екінші базаны бірақ алу саған оңай болмайды ондай қатты. Ой, ол оңай болады, мен жинап қойдым ақшамды, жүр. Дүкенге тұрасыз ба, Сэмми? Достар, Мен саған сатпасам, сен оны ала алмайсың ғой, Миллер. Сатып алғың келе ма, Миллер? Иә, әрине, сатып алғым келеді. Сэмми, мен екінші базаны дәл қазір сатып алатын боламын, достар. Сэммиде алып аламыз екінші базаны. Аха. Миллер. Ау, не болды, Сэмми? Мен саған 10 миллиард берем. Аха. Бірақ бұл базаны алмайсың. Мәссаған, достар, 10 миллиард деген мына бүкіл базаны ашып тастайтын қаражат бергің келіп тұр ма? Иә, бүткіл базаны ала аласың, бірақ екінші базаны алмайсың. Мәссаған, Тимур, бері келесің ба? Е, Тимур, мынау, мынау Сэммидің айтып тұрғаны бар ғой, 10 миллиард негізі жақсы қаражат, иә? Бүкіл базаларды ашып тастай аламыз енді. Негізі ақшаны алған дұрыс сияқты. Бірақ ойлашы, қара, бізге әдейі осыны алдырмай, алдыңғы бөлімде, білесің ба, мен осы екінші базаны алмай кетіп қалдым да, ең соңында ең арзан осындай базадан қымбат мықты стробери элефанттар шыққан ғой. Осы жолда маған пранк жасап тұрған сияқты. Ішінде бірдеме бар, ол 10 миллиард теңге, 10 миллиард доллар ұсынып тұрғанына қарағанда, ішінде бірдеме бар. Е, лучше, Миллер, А? былай істейік, ақшаны ала салсай. Да, жоқ, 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 ішінде оның бірдеме бар. Алдыңғы жолы осы екінші базаның ішінде стробери элефант болды. Сэмми, ақшаңды алмаймыз, өкінішке орай, ренжіме. Маған мына екінші база керек, алдым ал. Достар, біздер екінші базаны сатып алдық, Сэмми. Кеттік, жүр. Ал, көрейік, ал. Достар, алдыңғы жолы осы екінші база арзан, арзан деп менсінбей кетіп қалдым. Бірақ ішінде стробери элефант, мяул сияқты керемет брейнроттар болды. Ал осы жолы мен 10 миллиард берем десе де, Сэмми, бәрібір екінші базаны сатып алдым. Және ішінде не бар екен, дәл қазір көрейік, және ішінде қымбат. Ё-моё, Миллер, айттым саған ақшаны алайық деп. Сэмми, Айттым саған. Е, Сэмми, Мен саған ескерттім. Е, мынау не мынау? Достар, мынау 10 не миллиардты алып- мынау? Е, мына база, мынау коробкадан жасалған база, мынау не? О, мынау, достар, мен Сэмми бәрібір мені осылай алдап кетеді, пранк жасай береді. Пранкыңды қойшы, Сэмми, өтініш. Мына ақшаларын жинап алайық енді. Қазір деген, Миллер, білесің ба, 10 миллиардпен аларды ашатын едік рахаттанып. Достар, мына болмайды, болмайды, мен келіспеймін, Сэмми. Қазір мен ана қаражатын жинап келемін да, 100 миллион, 100 миллион жинап келемін, Сэмми, күте тұр. Ар жақта менде брейнроттарым бар ғой, достар, тез тез брейнроттардың ақшасын жинап келемін және үшінші базаға қаражат жеткізу керек. Бірақ Сэммидің мына жасаған тірлігі маған ұнап тұрған жоқ. Сэмми, келесі базада да олай жасамашы. Так, достар, мына қаражаттар жинасақ, қалай ойлайсыздар, мен 100 миллион долларға жетем ба? Тез тез пікірге жазып кетіңіздер, мен жинап шығайын. Ай, сәл жетпей қалдым ба? А, жеттім, достар, міне, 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 94. Е, Сэмми, маған бір 6 миллион жетпей тұр. Кішкене күте тұра аласың ғой, иә? Дүкен жауып кетпеші қараңғы батпай жатып, иә? Иә, күтем, күтем, күтем. Тез ақшаны жинап алайық, достар. 97 де 8, күте тұр. А, міне, 99, а, толды, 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 100 Толды ма? миллион. Толды ма? Кет, Иә. кет, кет, жүр. Сэмми, жүрші. А, күте тұр, бармай тұрып, жүр, Тимур екеуміз бар ғой. Ау. Екеуміз мына екі базаны аштық қой, мына базаны көрейік та барып, е, мынаны жайлап сырттарын тексерейік. Мүмкін бір бірдеме көріп қалармыз сыртынан, а? Ә, Көрейік, көрейік, көрейік. мына ешқандай құпия адам жоқ па сонда? Ішін көре алмаймыз ба? А, Миллер, мына жақта. Не болды, не болды, Тимур? Е, Миллер, мынаған қара. Е, аурасы шығып тұр. Е, мынау, мынау не? Мынау, достар, мен түсінбей тұрмын, бірақ бұл мықты брейнрот, себебі аурасы мықты болып тұр ғой. Тез тез комментарийге жазыңыздаршы, бұл қай брейнрот, достар? Сіздер білесіздер ғой, иә? Комментарийде күтемін тез тез. Мынаны сатып алу керек, кеттік, тез тез барып сатып алайық, Сэмми. Тағы да алдап кетпей ма? Жоқ, осы жолы алдамайды деген ойдамын. Енді бүкіл ойын бойы бізді алдай бермейтін шығар. Так, достар, біздер база 3-ті сатып, бізде 0 доллар қалды ғой, достар. Тез тез барып ашайық. Мен білем, бәрібір мынаның ішінде қымбат брейнроттар болады. Ойбай, достар, қандай керемет! Мен енді брейнроттарым мынандай болып, мықты болып кетті және менде осындай база бар, яғни мен ең бай адамдардың бірімін деп ойлаймын қазір. Енді мына қаражаттарды жинап алайық, достар. Қазір қандай брейнроттар екенін көріп, бірге тамашалайтын боламыз. Кечуру энд мустору, эвелидон, чили чили, чиклитерия, бичиклитерия, керкур, каркур, кер кар кар кер кур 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 кур, 67 бар, чачечи, кусадила, подход спот және спагетти туалетти бар. Достар, мына база бізде кәдімгідей окуп болды ғой. Сол үшін, құрметті досым, дәл қазір тез тез лайк бас. Ойбай, келесі мен мына базаның ішінде не бар екенін білмеймін, бірақ бұл 1 миллиард тұратын база. Және, достар, 1 миллиард тұратын базаны біз дәл қазір сатып ала аламыз, себебі бізде 3,55 триллион бар. Сэмми, кеттік, тоқтамастан сатып аламын. Сэмми, дүкеніңізге тұрасыз ба, а? Дүкен ашылды. Аха, мен сатып алайын төртінші базаны, достар. Және төртінші базаны сатып алдық, достар. Кеттік, бірден барайық. Мә саған, аурасын қара мына жерден. Мәссаған, е, анау ішінде бірдеңе бар, көрдің ба? Иә, көріп тұрмын, достар. Сіздер де көріп тұрсыздар ма, достар? Қазір мен ашып жатырмын, мен қарамаймын. Тимур, сен бір кіріп шықшы. Тимур, бір кіріп шықшы. Ема, миллер, мына жер деген. Мықты ма, не, кәдімгідей, Тимур? Мына тек өзің көрмейтін бар ғой, иә. Мына жерде мен білмеймін, айта алмаймын. Достар, дәл қазір арнаға жазылшы, тез мені 100 000 жазылушыға жеткізейікші. Мә саған, мынандай базаларды көрдіңіздер ма? Мә, ар жақтағы ана құпия қалашыққа да, аралға да баратын боламыз осы тапсырмадан кейін. Достар, базаның ішінде не бар екенін көрейік. Ал, бір, екі, үш. Ойбай, достар, ойбай, спагетти той. Мен байып кеттім, достар, мен байып кеттім. Менде стrawberry elephant, мяу, тралаледон, лос чиклетерес, лос чомситас, лос 67 соксекола, драгон канелони, бургер энд фрюрл және лос. Сэмми, рахмет, Сэмми, қолыңызды алайыншы, Сэмми. Мә, мә саған, қатты қуанып тұрып қой, достар, мынандай бажыға. Қаш, қаш, қаш! Ойбай, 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 достар, өте Ашулы. керемет. Кімнің? Мен әдемі емес қой. Сындырып тастады ғой, қарасай, сындырып тастады оны. Ашуына тиме. Ей, Сэмми, не үшін сындырып тастайсың? Бар, кет. Сен мені ұрғаның үшін. Қайтып келе жатыр, достар. Ей, достар, ей, мынау. Ой, қалай, қалай, ей, екі брейнрот қайда жоғалып кетті? Мен көрмей жатырмын әлі. Ей, ей, strawberry elephant қа тиіспе, Сэмми! Ей, Сэмми! Мә саған, Сэмми, кешірші, білмей қалдым ғой. Ұрма, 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 ұрма. Білмей қалған жоқсың, сен мені үш рет ұрдың, сондықтан мен сенің үш брейнротыңды сындырып тастадым. Мә саған, сен, ей, неге арзандарын сындырмайсың? Неге қымбатын сындырдың, Сэмми? Енді маған жақыны сол болғаннан кейін сындырып тастадым. Мә саған, достар, ойбай. Жақсы, Сэмми, келесі жолы мана аралдан мен strawberry elephant пен мяу тауып келемін деген ойдамын. Ал осы жолы, достар, мына базалардың ішін көрдіңіздер. Енді өзіміздің қателігімізден, достар, ана үш брейнротты жоғалтып алдық. Сэмми бізден солай тартып алды. Енді, достар, Сэммидің тапсырмасын орындап, төрт базаны ашып, мына аралға телепорт бізге ашық, достар. Қазір бірге өтіп көретін боламыз. Кеттік па, достар? Бір, екі, Екі, үш. Үш. Ойбай, достар! Досым, егер мына құпия аралда не бар екенін білгің келсе, онда ертеңгі видеоны күт және бүгінгі дәл қазір видеоның астына 10 мың лайкты тез тез жинап таста, арнаға жазыл. Сіздермен бірге болған Миллер Плей арнасы, келесі жүздескенше. Құрметті досым, мына тұрған екі видеоны көруді ұмытпа.